ертеде бір жалқау аю өмір сүріпті. Ол әр таңда орнынан тұруға ерініп, тек тамақ ішуді ойлайды екен. Ал оның көршісі өте ақылды, еңбекқор кішкентай шыбын еді. Бір күні шыбын азаннан кешке дейін ұйқы соғатын аюдың жалқаулығына шыдамай, оны тәртіпке үйреткісі келеді. «Әй көрші, сен неге күні бойы ұйықтай бересің? Бір мезгіл жұмыс істемейсің бе?» «Маған бәрібір, тек тамағым тоқ болса болды. Жалқаудың жауабына ыза болған шыбын жақын маңдағы дана қарияға барып, аюды қалай тәрбиелеуге болатынын сұрайды. Қария оған бір айла үйретеді. Қарттың ақылын тыңдаған шыбын ұйықтап жатқан аюдың құлағына жақындап, ызыңдап, ән айтып әбден мазасын алады. Ыз-ыз-ыз-ыз-ыз-ыз, аю мырза, тұрыңыз, тұра ғой аюжан. Бірнеше күн ұйықтай алмай әбден шыдамы таусылған аю ақыры орнынан тұрып, өзін өзгертуге шешім қабылдайды. Тұрдан хабар келсе, ұйқыдан маза кетер деген осы екен ғой. Тұрсам тұрайын. Таңмен таласа тұрып, жеміс теріп, орманды тазалап, еңбекке бейімделеді. Айлалары іске асқан шыбын мен қарт оны сырттай бақылап, риза болады. «Бәрекелді, жарайсың аюжан. Еңбек етсең емерсің, ерінбесең жеңерсің» деген ақыл сөз осыдан қалған екен.